Жамбыл облысында қазақ-қырғыз шекарасын заңсыз кесіп өткен 9 Пәкістан азаматы ұсталды. Олар алдымен жаяу шу өзенінен өткен. Шетелдік азаматтарды ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметімен меркілік полицейлер Гранитогорск ауылы мен маңынан ұстады. Тергеу барысында пәкістандықтардың Қазақстан арқылы Ресейге одан әрі жұмыс істеу мақсатымен Беларусь республикасына өтуді жоспарлағаны белгілі болды. Қазір күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Соттың шешімімен 1000 МРП-ға немесе 1 жылға шейін бас бостандықтан айырылуға көрсетілген. Қылмыстық кодексінің 392-бабы бойынша және де 5 жылға Қазақстан Республикасына кіре алмайды.